Сәлеметсіздер ме оқушылар? Сабағымызды музейдегі курстар. Тема урока старинные предметы музея. Балалар, бүгін біз мәтіннің мазмұнын түсініп, мәтін бойынша берілген сұрақтарға жауап береміз. Сабағымызды бастаймыз. Жаңа сөздер, новые слова. Мен бірге қайталаймыз. Көне заттар, аудармасы предметы древности. Құмыра, кувшин. Ыдыстар, посуды. Тағы білет қайталаймыз. Көне заттар, құмыра, ыдыстар. Балалар, енді тапсырмаға көшейік. Екінші тапсырма мәтінді оқы, сұрақтарға жауап бер. Читайте текст и отвечайте на вопросы. Ал балалар, оқиық. Мен сабақтан соң сыныптас достарыммен бірге орталық музейге бардым. Я после урока с одноклассниками пошла в Центральный музей. Гид бізге экспонаттар туралы айтты. Гид нам рассказал об экспонатах. Музейде құмыра, кесте және тағы басқа көне зат көп. В музее есть кувшин, чашки и другие много старого. Анельге мне домбра надо. Анель понравилось. Старинная домбра. Маған алтын адам надо. Мне понравилось золотой человек. Балалар, түсінсек, енді мәтін бойынша берілген сұрақтарға жауап берейік. Бірінші сұрақ. Әлібек сыныптас достарымен қайда барды? Жауабы: Әлібек сыныптас достарымен бірге орталық музейге барды. Олар музейде не көрді? Олар музейден көне заттар көрді. Кімге не ұнады? Анельге не ұнады, ал Әлібекке не ұнады? Анельге көне домбыра ұнады, Әлібекке алтын адам ұнады. Сен қандай музейге бардың? Балалар, сіздер қандай музейге барып көрдіңіздер? Мысалы, мен тарихи өлкетану мұражайына барып көрдім. Саған не ұнады? Мысалы, маған әшекей бұйымдар ұнады. Үшінші тапсырма, балалар, сөйлемдерді толықтыр. Дополните предложение. Ол қай күні музейге барады? Сіздерге берілген сұрақ. Мысалы, Әлібек, Анна. Сенбі, дүйсенбі деген екі сөз берілген. Керекті сөздер. Сенбі бізде суббота, дүйсенбі бізде вторник. Бұл Әлібек, бұл Анна. Әлібек қай күні барады екен? Әлібек сенбі күні музейге барады. Анна дүйсенбі күні музейге барады. Балалар, бұл тапсырманы дәптерге орындаймыз. Пишем тетрадь. Балалар, тапсырманы түсінді деп ойлаймын. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Рахмет.